Жаңа жыл құтты болсын. Баршаларыңызды жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Біздің енді қазақтың жаңа жылының өзі өзіміздің тойға қатты ұқсайды ғой. Тура той сияқты. Айтылатын сол бір тілек, әртістерде сол әртістер отырыстың соңында бас құда тілек айтады, соңынан 12-ден кейін дискотека. Біздің көретін киноларымыз да сол киноларға өзгермейді жаңа жылда көретін киномыз. Мынау служебный роман, ирония судьбы, один дома. Как будто бил соң басқаша бітетін сияқты аяғына дейін отырып көреміз ғой. Жылда сөйтеміз. Далаға шығып кетіп қайтып келсең, оның жалғасын басқа каналдан көре салуға болады. Бил соңы бір басқаша бітетін сияқты соңына отырып, мен тойда бір апаларымыздың тостарын бір тыңдай алмай қалсаң, басқа тойға барып келесі соң жалғасын тыңдай салуға болады ғой. Тура сол сияқты. Жыл сайын сөйтіп сол киноны аяғына дейін көретін боламыз. Бұл енді жаңа жылдағы енді мына дастархандардың өзі керемет қой. Білесіздер ғой, жаңа жылдағы дастарханның өзі бір берекелі дастархан. Ол жерде ет, жеміс жидек, қысқасы бәрі бар, оливьеден басқа. Қазақта оливье жоқ қой енді білесіздер. Қазақта мясной салат қой. Біз любой тамаққа ет қосып жібереміз ғой. Біз салат жасасақ та ет қосып жібереміз. Мынау енді менің мына туған ауыл жағымда, мынау кеген арынқол жақта, біз жақта енді любой тамаққа картошка қосамыз біз. Біз палау бассақ та картошка қосып жібереміз біз. Сол сияқты мынау енді тура оливье, бірақ етпен жасалат жаңа. Мен ойлаймын осы жақында біз осы мынау чупа-чупстың өзін бір етпен шығаратын шығармыз біз. Басында сорып кетесің, кішкенеден кейін уже шайнай бастайсың ет тарқарды. Сосын мына жаңа жылда енді мына өзі айтылатын әндер де бір керемет әндер қой. Әр халық, әр ұлт өздерінің бір керемет көтеріңкі көңіл күйдегі әндерін қойып жатқан кезде біз өзіміздің әуендерімізді тыңдаймыз ғой. Өзіміздің байыпты бір әуез әндерімізді тыңдаған жақсы көреміз. Сіздер байқайсыздар ма? Мына біз ән тыңдағанның өзінде біз теңселіп отырып тыңдайды екенбіз. Анашым шалқып күлсем, алдымда ұзақ жүрсем. Көрдіңіздер ме, сіз теңселіп отырсыз. Біз теңселіп тыңдаған жақсы көреді екенбіз. Бізге салдыр күлдір музыка керек емес. Бізге өзіміздің әндер болса болды да біз. Сіздер байқайсыздар ма? Мына көшеде бір түзу көшенің бойымен бір иір-қиыр кетіп бара жатқан машиналар болады. Соның ішіндегі адамда сондай музыка тыңдап бара жатыр да. Бұны айтайын деп тұрған себебім, мен жақында бір жаңа жылдық кеште болдым. Сол жерде біздің қазақ эстрадасының әншілерін бәрі әндерін сөздерін ауыстырып айтты. Мейрамбек Беспаев шықты. Жаңа жыл кеші, дастархан жайнап, қарны ашадым, аппетит ойнам, жетіден бері ештеңе жемей, күтіп жүр байқұс, жаңа жылды ойлап. Бірінші ішке беш бармақ түсті, содан соң тауық картоппен кетті, нан мен май жеп ап добивать етті, майонез алып қазыға жағып үстіне күлше бауырсақ салып майдалап тұрам, ананы салып пиязбен бірге ауызға салды, оливье сәбіз огурцы айран дос болып іште салды ғой сайран, салютке қарап іште от пен өрт аш болған бала палата 44, салютке қарап іште от пен өрт аш болған бала палата 44. Жаңа жылдың дастарханының үстінде жейтін тағамда, жемейтін тағамдарда тұрады ғой, білесіздер ғой. Өрік мейіз да? Не үшін?
мен бірде бір адам көрмеппін де жаңа жылда сарқандан өрік мейіз деп жүрген. Немесе мынандай айтты естімеппін мен. Жаңа жылды қонақта қарсы алып, содан қайтып келе жатқан кезде бәрі күшті болды, бірақ жаңағы үйдің дастарханында өрік мейіз болмады деген адамды естімеппін. Қысқасы айта берсең, жаңа жылдың қызықтары таусылмайды. 2016 жыл береке, жақсылыққа келген жыл болсын. Жаңа жыл құтты болсын.